Мен Аман KZ, қош келдіңдер менің жаңа видеома. Короче, достар, мен өздерің көріп тұрғандай, мен бүгінгі видеода Блокман ойнап түсіретін боламын. Достар, қайтадан Блокман қайтадан ойнап түсіретін шештім. Блокман оралды. Олдтар бар болса, менің ең алғашқы видеоларымда Блокман ойнап түсірген болатынмын. Достар, бірінші бұл сразудан Блокманнан бір ойнап кетпейміз. Мен бүгін аккаунтыма обзор түсіретін боламын. ID-імді көрсетіп, осылай. Достар, Майнкрафт түсірмейтін деп ойламаңдар, достар. Екеуінде бірдей уақыт болып жатса, түсіретін боламын. Бірақ та Майнкрафтта бір проблемалар бар, сол себептен көбінесе Майнкрафттан түсірмейтін шығармын. Бірақ сіздер мұңаймаңыздар. Достар, сіздер әрине лайк басыңыздар, тіркеліңіздер. Ал біз обзорды бастаймыз. Достар, менде міне осындай осындай нелер бар. Мынау, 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 достар, жаңа Новый годқа берілген. Олдтар біледі бұны. Мынау Капитан Америка, өздеріңіз білесіз. Мынау кланнан беріледі мыналар. Мынау бұл сатылуда бар, достар, бұл сіздерге қызық емес шығар. Міне, ең бастысы мынау олд, мынау пираттікі, осылар, мынау осы. Мына, достар, мына тик-так дегенді ендігі видеода қалай алу керек көрсетейін ба? Бұны көрсететін боламын ендігі видеода, егер сіздер лайк басып тіркеліп жатсаңыздар. Міне, осындай осындай көптеген шалбарлар бар. Күшті деген «Игра в кальмара» деген естеріңізде шығар. Соның да міне мынаны да алып түсіретін боламын, осы шалбар. Мына жерде, міне, шаштар бар неше түрлі, осы осындай осындай шаштар. Міне, достар, мына жерге мынаны, осыны киіп қоя салайық. Мына осы банан бар, өздерің білесіңдер. Мына жерде менде төртеу мынау бар, мәңгіге алынған, мынау, осы және мынау, осы төртеу бар. Ал енді бізде ең қызық заттардың бірі бізде ол мынау, мына, мынау, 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 мынау екеуі олд, достар, өздерің білесіңдер. Мынау, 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 мынау Наруто, мына мынандай мынандай нелер бар. Жаңа шыққан событиялар да бар бұл, достар. Мыналар олд, мыналар өздерің білесіңдер. Бұлар тегін берген, мынаны, мынаны тегін берген, мынаны тегін берген. Ендігі видеода, достар, қандай Блокманнан не түсірейін? Міне, осында көптеген заттар. Міне, мынандай бар, достар, өздерің білесіңдер, 999, бұны супермаркеттен алуға болады. Мынандай, мынандай, өздеріңіз білетін көптеген күшті заттар бар. Осындай осындай бұл қанаттарды білетін шығарсыңдар. Міне, достар, бұларды алып көрсетіп жіберейін. Егер 150 кубоктарыңыз болса немесе супермаркеттен кубоктарың көп болса, супермаркеттен алуларыңызға болады. Ендігі видеода код жазып түсірейін ба, достар? 50 кубок, синий кубокқа. Мынаның дауысы жаман көп екен, достар. Осындай менің аккаунтым, қазір сіздерге көрсетемін. Бірінші мен өзім бір сет құрып жүрейін, достар. Қазір күте тұрыңыз. Міне, достар, осындай сет құрдым, қараңдар. Мен қазір сіздерге өзімнің немді көрсететін боламын, ID-імді. Сіздер осы ID-ні жазаңыздар. Егер маған друзья тастайтын болсаңыздар, мен қабылдайтын боламын. Міне, сіздерге көрсетейін, менде маған қанша жігіт друзья тастаған. Міне, өз Годвин БГ деген ютубер, Санта Код деген көптеген ютуберлер друзья тастаған. Сіздер болсаңыздар, достар, маған не істеңіздер, друзья тастасаңыздар, мен қабылдайтын боламын. Менің кланыма да кіргілеріңіз келсе, мен маған осы бір екі күнде болатын проверка немесе неге осы менің не ID-ма 300 сары кубок салсаңыздар, мен кланыма проверка өткіземін. Және де кланыма проверка өткізгенде бірге бір әр адаммен шығаратын боламын өзімнің. Егер оларды жеңсеңіздер, мен сіздерді кланға өткізетін боламын. Кланда әр күн сайын 100 кубоктан тегін береді. Мен бүгін осы 100 кубокты алдым, бірақ бұл көк кубок, ал бір аптадан кейін ол сары кубокқа ауысатын болады, достар, өздерің білетіндей, донатқа салынатын. Ал біз мен өзімнің ID-імді айтайын, жазып алыңыздар. Менің ID-ім 200 249 152 85 28. Осы скинмен тұрамын, осы сетпен. Және де менің атым Амека Бле дейтін, Ангджу дейтін атым. Достар, сіздер ендігі видеода не түсірейін? Ол заттарды түсірейін ба, әлде ойын ойнап, немесе событие айналдырып, немесе бедварс ойнап, сондай түсірейін ба? Достар, айтып кетіңдер. Ал сіздермен болған мен, Аман Kz. Қош сау болыңдар.